Қазақстанда кәсіпкер әйелдерге қолдау көп, өзге елдерде ондай жоқ. Астанада өтіп жатқан 3-ші Еуразиялық әйелдер форумында бөтен елдің бизнестегі бикештері осыны мойындады. Олар еліміздегі шағын және орта бизнесті жандандыруға бағытталған мемлекеттік бағдарламасына қызығушылық танытты. Айталық, соңғы кезде бизнеске бет бұрып, кәсіпкерлікке білек сыбанып кіріскен қыз-келіншектер көбейген. Соңғы деректерге көз салсақ, елімізде 877448 әйел жеке кәсіпкерлікпен айналысады екен. Оның 777-сі ауыл, орман, балық шаруашылығымен шұғылданады. Сауда-саттықпен табыс тауып жүргендер саны 532926. 48975 әйел жылжымайтын мүлік нарығында нан тауып жүр. Ақпарат және байланыс саласында 6108, кәсіби ғылыми-техникалық қызмет көрсету саласында 15960 әйел тер төгіп жүр. Ал жалпы сол әйелдердің қол астында 838720 адам нәпақа тауып жүр. Аймақтардан келген жеке кәсіпкер әйелдер мемлекет қолдауына дән риза. Әйелдерге жағдай жасап, кәсіпкер әйелдерге әсіресе бала бақшалар ашылып жатыр, өте жақсы-жақсы мектептер салынып жатыр. Жол картасы бойынша бизнеске қолдау жасап, төмен пайызбен несиелер беріліп жатыр. Россиядан, Белоруссиядан келген әйел кәсіпкерлеріміз біздердің жағдайларымызға қызығып жатыр. Бізде ондай жағдай жоқ деп. Кешеден бері біздің көргеніміз, ойымызға түйгеніміз, жалпы әйел адамдардың қолынан көп нәрсе келетінін, әйел адамдардың ұйымдастыру қабілетінің жоғары екенін, әйел адамның үйде де, жұмыста да, бала күтімінде де, мемлекеттік қызметкерде де, кәсіпкерлік жұмыста да қолдарынан барлық жұмыс келетінін дәлелденіп тұр.